Ассаламу алейкум. Тікелей эфирде сұхбат, және оның жүргізушісі мен Талғат Уәли. 2020 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап, барлық жұмыс берушілер өзінде жұмыс істейтін азаматтарға 5%-дық міндетті төлем төлеуге міндеттеліп отыр. Жалпы, бұл қарапайым азаматқа не береді, және де бұл зейнетақы мөлшеріне әсер етуі мүмкін бе? Дәл осы сауалдардың жауабын бүгін іздейтін боламыз. Студиямыздың қонағы Ақмолдина Батжан Нұралықызы, әлеуметтік және демографиялық дамуды зерттеу орталығының директоры. Студиямызға қош келдіңіз. Енді, Батжан Нұралықызы, айта кетіңізші, қазіргі таңда зейнетақылық төлемдер қандай жүйемен есептелуде, және 2020 жылдан бастап жаңа өзгерістер енгізіледі деп жатырмыз, олар қандай болады? Жалпы, егер жинақтық зейнетақы қорын айтсақ, біз бір жерде бір жағынан ол не арқылы толықтырылады. Бір жағынан жұмыскердің есебінен 10%-дық зейнетақылық төлемдер жасап отырды. Сол міндетті компоненті дейді. Осы міндетті компонент арқылы жаңағы жинақтаушы зейнеткерлік жасқа жеткеннен кейін өзінің жаңағы істеген табысына қарай әртүрлі коэффициенттер бар, мысалы 78-79-ға толатын сол нелермен есептеп белгілі бір табысқа, яғни белгілі бір зейнетақы алуға жинақтық жүйеден құқығы бар. Және деп, оған қоса ол тағы қандай компонентті ала алатын, мемлекеттен төлетін базалық зейнетақылық төлем. Және де тағы да 98 жылдың 1 январына дейін, 1 қаңтарына дейін жасаған еңбек өтемі стаж дейміз ғой. Яғни қазіргі шыққандар көбінесе мемлекет тарапынан алады, жинақтық несінен аздау мөлшерде алады. Бірақ 80 жылғы 74-75 сондайыншы жылғы адамдар шыға бастаған кезде олардың 98-ге қарай жаңағы еңбек өтемі өте аз болуы мүмкін. Сондықтан олардың мысалы мемлекеттен төленетін компонентасы аз болады да, көбінесе жаңағы жинақтармен есептелген несі бөлігінен көбіректеу алуы керек. Бірақ жаңа 10%-мен есептеген кезде актуардық есептер жасалынады, арнайы, яғни қанша жиналады, қанша ол жүйеден төленеді дегенде мүмкіндіктерді есептеген кезде 2017 жылы мынандай мәселе туындады, что көптеген азаматтар жаңағы жасаған жинақтарынан дұрысты зейнетақы ала алмайды. Яғни ең құрмаса ең төменгі қажетті өзінің бір қажеттіліктерін өтейтіндей. Ондай жағдайда жаңағы мемлекет онше жұмыс берушіге де біраз жүктеме жасайық, жаңағы қажетті деңгейге зейнетақы төлемдерін жеткізу үшін. Жұмыс беруші де міндеттеліп отыр дейсіз ғой. Енді қарапайым тілмен айтайықшы, жалпы адамдарға түсінікті болу үшін, бұл жұмыс берушінің қосымша төлейтін 5%-дық жаңағы міндеттемесі, кейін жұмыс істеуші кез келген азамат зейнетақы жасына шыққан кезде зейнетақысының мөлшерінің көбеюіне септігін тигізеді ме? Септігін тигізеді. Қанша пайызға дейін мысалы өсуі мүмкін? Енді қанша пайызға болғанда ол қанша жиналуына байланысты ғой, өйткені осығанға дейінде де ол 10%-ын өзін жинады, енді 15%-дай жиналады оның есебіне. И ол 15%-ның енді әрине кішкене болса да уже көбіректеу алады алдындағы есептеген несіне. Мысалы, егер қазір бір жылдың ішінде 1 миллион жинайтын болса, ол мысалы енді 1,5 миллион жинайды. Яғни ол 1,5 миллионнан есептейтін зейнетақы көбірек болады. Батжан Нұралықызы, жалпы қазіргі есептер бойынша, егер де мысалы жұмыс беруші ай сайын 5%-тық міндеттемесін төлейтін болса, бюджетке шамамен орташа есеппен алғанда ай сайын 35 миллиард теңгеге дейін ақша түсіп отырады екен. Бұл әрине қомақты қаржы. Осыған шағын және орта бизнес өкілдері, я болмаса бір мемлекеттік органдар енді түсінікті, шағын және орта бизнес өкілдері осы міндеттемелерді төлеуге қауқарлы ма қазір? Олармен санасты ма екен жалпы? Қауқарлы болғанда жалпы 2017 жылы бұндай ұсыныстар жасалғаннан бастап талқылау басталды. Талқылау кезінде әрине кәсіпкерлер бұл біздің жаңағы шығындарымыздың көтерілуіне себепші болады деп айтты. Яғни ол бір жағынан немесе тауардың құнын өсіреді,
немесе жаңағы еңбек ақыны өсуіне кедергі келтіреді. Жалпы нақты өлшемінің өткені қосымша жаңағы нені жүктемені көтеру үшін жаңағы зейнетақылық салымдар бойынша. Ондай жағдайда мемлекет қандай не жасады, яғни кішкен дайындық уақыты болсын деп 2023 жылдан енгізілді. Яғни 1,5-2 жылда не кәсіпкерлерде жаңағы былай қарағанда салықтық каникул болды деп болады. Жақсы. Сонда қазіргі айта кетсеңіз, қазіргі жұмыскердің міндетті жаңағы зейнетақылық төлемі қанша пайыз болып отыр? Оның жұмыс берушінің үлесі бар ма оның ішінде? Және де 5% қосылғанда жалпы сомасы қанша болады төлемдер? Қанша пайыз болады? Қазір тек 10% төленіп отыр. Ол жұмыскердің есебінен? Жұмыскердің ғана есебінен. 2020 жылдан бастап 15% жалпы жұмыскердің шотына түседі, жаңағы зейнетақылық шотына. Бірақ 10% өзінің жаңағы табысының есебінен, жұмыс берушінің табысының есебінен 5%. Сонда жалпы сомасы 15% болады. Бұл салықтан бөлек. Көп адамдар қазір мынадай бір түсінік бар да адамдарда, біз ой салықты бәрін қос есептейді, біз 25%-ға дейін еңбекақымыз зейнетақы қорына кетіп жатыр, ол біздің зейнет жасына шыққанға дейін қалтамызға түсе ме түспей ме деген сияқты пікір бар. Қалтаға түспеу ол немен байланысты? Жаңа салымшының өзінің несіне есебіне жаңағы 15% бәрі түседі, бірақ егер мысалы салымшы зейнетақылы жасқа жетпей, немесе жаңағы 78 мысалы 79 жасқа жетпей қайтыс болатын болса, яғни толық төленіп шыққанша бұл жаңағы жасалған жинақтары, ол уақытқа дейін жаңағы мұрагерлері тек жаңағы 10%-мен төлеген ғана активтерін ғана ала алады. 10%-дық жаңағы салымдармен ғана түскен. А 5%-дық салымдар ол зейнетақылық жүйеде қалады. Бұл әділетті деп ойлайсыз ба жалпы? 5% мысалы жұмыс беруші төледі, еңбек істеп жүрген үшін жұмыс беруші төледі, ал ол мұрагерлеріне берілмей жүйенің ішінде қалады. Бұл жерде көбінесе бұл жүйе жаңағы сақтандыру негізінде жасалған ғой. Сақтандыру негізінде жалпы әлеуметтік сақтандыру жүйесі ол қалай жұмыс істейді? Көп адамдар жинайды, бірақ страховой случай дейді ғой жаңағы, яғни бір оқиға болған жағдайда. Біз бұл жерде оқиға мысалы 78-79-ға жасқа жету, ол кездейсоқ болады. Яғни жететіндер бар, жетпейтіндер бар. Егер асатындар да бар. Мысалы асатындарға төленетін ақы бір жерден алыну керек қой. Ол мысалы жаңағы жетпегендердің санынан жаңағы 5%-дық санмен де берілуі мүмкін. Кейбірлерінің мысалы несі, егер қазіргінің өзінде айтылады мысалы ең төменгі күнкөріс деңгейінен 54%-дан төмен болмау керек деп. Яғни егер 29-30 мыңның шамасында болса, 15 мың 16 мыңнан төмен болмау керек бұл жинақтар арқылы төленетін зейнетақы. Иә, түсінікті. Енді жалпы шыны керек, қазіргі таңда зейнетақылық төлем жасап жүрген азаматтардың көбінің үмітінен күдігі басымда. Өйткені жаңағы инфляцияны алып қарасаңызда 5-7%-дің аралығында тұр деп айтқанның өзінде, бұл жаңағы зейнетақылық төлемдердің барлығы бауыр бүтін тұрады деп айту қиын сияқты. Жалпы сіз айтыңызшы, зейнетақы жасына жетіп, 63 жас қой ерлерге дейін қазір, зейнетақы жасына жетіп толыққанды зейнетақы алу үшін қанша төлем жинау керек? Зейнетақылық аударымның мөлшері қанша болу керек? Оны мерзімінен бұрын ала аламыз ба? Қанша ақша жинауымыз керек? Жаңағы қазіргі бар жүйемен есептегенде мысалы 6 миллионмен шыққан адам бірінші жылдары 56-45 мыңның шамасында айына ала алады. Зейнетақы 6 миллиондық несі жинаған ақшасы. Оның ішінде базалығы да кіреді? Жоқ. Базалық емес, бұл тек жинақтар арқылы ғана нетілген. Егер базалықты бәрін есептеген кезде 110-115 шамасында болады. Алатын ақылары нелері жаңағы. Но бұл қазіргі шыққандар, неткендер мысалы 6 миллионға жеткізетіндер шамал деп айта алмаймын. Қай жағынан 98-ші жылдары қанша деймін табыстар төмендеу болды. 98-ден мысалы 2008-ге келсеңіздер табыстар өте төмен болды. 2008-ден де былай қарағанда ол кезде тапқан 10 мың деген и қазіргі тапқан деген 10 мың бірдей емес деп есептеуге болады. И сол жағынан әрине 6 миллион жинағандар да бар, жинамағандар, но 6 миллион жинағандар сол 50 мың 45 мыңның шамасы.
арқасында алады. Бірақ жаңағы айттым ғой, қазіргі жаңағы үш компонент арқылы алып отыр ғой, олар 110-115 мың ала алады. А бірақ сіз кейін алған кезде жаңағы ол есептеу керек, что олар жаңағы не базалық пенсияны алады ғой. Базалық пенсияда жаңағы айттық қой, жаңағы 98-ге шейін жинаған еңбек өтімі бойынша да қосылатын компонент бар. Ал енді кейінгі шығатындарда ол компонент азая береді, азая береді, тіпті нөлге айналады кейін. Жақсы. Ал осы зейнетақылық жиынтық ақшаны қандай жағдайда азаматтарға қайтарылады? Қайтарылады болғанда зейнеткерлік жасқа жетпегенге дейін қақшаны ала алады. Егер ол тек шетелге кететін болса, яғни не сол жақта уже мекенжайын ауыстыратын болса, тұрғылықты мекенжайын ауыстыратын болса, яғни жай оқуға, неге жұмысқа деген сияқты емес, толығымен тұрақты түрде азаматтығын алып кететін болса, нететін болса, қажетті құжаттарды тапсырған жағдайда неткенде ол жаңағы зейнетақылық нелерін жинақтарын алып кетуіне болады. Қайтыс болған жағдайда қайтарылады. Қайтыс болған жағдайда қайтарылады, не мұрагерлерге. Мұрагерлерге. Ол қандай тәртіппен жүргізіледі? Бірден басып өтім берілмейді ау деймін, бөліп беріледі. Жоқ, ол жаңағы өзі, яғни ол азаматтық кодекс бойынша жаңа мұрагерлікті жету, ол мұрагерлерге қалай бөлінеді, нетеді деген оның барлық процедураласы неді заңнама бойынша кетеді. Сосын кейін бірінші, екінші топтағы мүгедектікке шықсаң, жаңағы зейнетақылық жасқа жетпей, ондайда да не біраз төлемдер жасалуы мүмкін. Ал мынадай жағдай қалай қарастырылады? Мысалы, маған қызықта, иә, кез келген азамат жаңағы өзге мемлекетке көшіп, сол елдің азаматтығын алып, мына жақтан зейнетақылық жиналымдарын шешіп алып делік. Бірақ ол елде көп тұрмай, мысалы, жарты жыл, бір жыл тұрып, қайтадан өз еліне көшіп келген жағдайда зейнетақылық төлемдерді қайтаруға міндетті ме? Болмаса қайтадан бастап жинай бастаймын ол кезде. Жұмысқа жарамды азамат. Не, ол жерді мысалы қайттан жинай бастаса да оның төлемдері аз болады, ол алатын ақысы да аз болады, иә. Ал ана жаңағы ақшасын ол халық қалай өзі, яғни өзі не істеді ол ақшамен, яғни мемлекет ол ақшамен енді оған еңбек жаңағы зейнетақы төлеуге міндетті емес. Яғни ол осын қайтарып бергеннен кейін, мысалы 6 миллионды қайтарып берді ме, ол 54 мың ай сайын уже төлемейді. 45 мың төлемейді, мысалы жаңағы алдындағы айтқан еді. Одан ол қазіргі жинағанымен алуы мүмкін, ол өте аз болуы мүмкін. Ал бірақ жаңағы қайтарылған төлемдерге уже мемлекет міндетті емес. Жақсы. Содан кейін қазір әлеуметтік желілерде де осы мәселе жиі айтылады. Бұқаралық ақпарат құралдарынан да көрсетіліп жатыр. Азаматтар зейнетақылық жиналымдарының зейнетақы қорына өткеннен кейін ол зейнетақы қоры ол азаматтардың ақшасы, зейнетақы қорының ақшасыны шетелдік облигацияларға, акцияларға салады, инвестиция, дивидендтер көреді деп жатыр жаңағы инвестициялардан. Сол түскен табыстар тек қана сол бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорына тиесілі ме, жоқ әлде әрбір азаматқа да ол үлесі берілу керек па еншісі? Негізі толығымен инвестициялық табыс былай қарағанда жаңағы зейнетақы қорына түседі, бірақ не жаңағы инвестициялық басқарған үшін жаңағы активтерді неткен үшін 5% жаңағы инвестициялық табыстан жаңағы комиссиялық өтемақы алады жаңағы зейнетақы қоры. Ол өзінің табысы болып есептеледі, 5% ғана. Ал не және де сонымен қосымша өзінің жаңағы әрекетін не қаржыландыру үшін зейнетақы жалпы жинақтарының сомасынан 0.015%-дан тағы да қосымша не алады жаңағы комиссиялық төлем. Пайда көреді дейсіз ғой. Пайда көреді. Ал қалған сомасынан азаматтарға берілуге міндетті, иә. Ал ол 16-18 миллиардтай жылына примерно түсіп отырады жаңағы зейнетақылық активтерден, 40 миллиардтай жаңағы нелерден түседі жаңағы инвестициялық табыстан, жаңағы 5%-дық несінен, комиссиялық несінен. Ол жаңағы өзі не қорда мәліметтер бар, сол мәліметтер бойынша. Кез келген бір қайырымдылық шара, я болмаса бір мерекелік шараларда бұл шараның демеушісі жинақтаушы зейнетақы қоры деген жарнаманы көрген азаматтар өзінің наразылығын білдіріп жатады. Неге халықтың зейнетақыға деп жинаған ақшасы қандай да бір қайырымдылық шараларына, я болмаса бір демеушілік шараларына берілуі керек деп? Осы орайда басын ашып айта кетсеңіз, жалпы елдің зейнетақыға деп жинаған жинақтары сондай шараларға жұмсалуы мүмкін бе, жоқ әлде бұл қордың өзінің ақшасына?
ол қордың өзін ақшасынан деп ойлайым. Өйткені жаңағы көбінесе жаңағы инвестициялық нелер салымдар жасаған кезде оны белгілі бір өзінің нелері бар, қандай көздерге салуға болады. Мысалы, депозитте жатуы мүмкін банктерде, банктердің жаңағы облигацияларын сатып алуы мүмкін, екінші деңгейлі банктердің облигациясын сатып алуы мүмкін, не валюта сатып алуы мүмкін, шетелдік валюта, не шетелдік құнды қағаздарға салуы мүмкін, өзі белгілі бір тәртіппен салынады. Ол бойынша жаңағы қайтадан жаңағы НПФ-ның егер несіне кірсеңіздер, сайттарына кірсеңіздер, оны толық жаңағы инвестициялық қоржыны бойынша, инвестициялық портфель бойынша толық несі бар, қайда, қай жерге салынады. Оның ішінде мемлекеттік құнды қағаздарға салынады. Ол жаңағы одан түскен дивидендтер азамат зейнетақыға шыққаннан кейін беріле ме, әлде шықпай тұрып салаудан? Жыл сайын сіздер мысалы жаңағы зейнетақылық жаңағы қорлардан не алған кезде, выписка дейді ғой, яғни бір көшірмесін алған кезде, сол көшірмеде тұрады мыншама сіздердің жаңағы не жасалған салымдарыңыз, осы салымдарыңыздан мынандай мынандай жинақтар жиналды, оның ішінде инвестициялық табыс, яғни бір жылда есептелген инвестициялық табыс, жалпы осы зейнетақылық неге жаңағы жүйеге қатысқалы сіздердің жинақталған жаңағы инвестициялық табысыңыз деп шығып тұрады. Яғни сонда көрулеріңізге болады, қаншалықты сіз өзіңіз жинадыңыз, қаншалықты инвестициялық табыспен келді. Көпшілікті алаңдататын тағы бір сауал ол зейнетақы жасы. Жалпы қазіргі таңда ер адамдар 63 жасқа дейін зейнетақы, әйел азаматтар кезең-кезеңімен көшіріліп жатыр. Осы туралы айта кетіңізші, бұл үрдіс жаңағы жарты жыл сайын қосылып отыратын үрдіс, қай жылғы азаматтарға дегендей. Бұрын 58 жасқа болса, қазір енді 63 жасқа дейін көтерілу туралы не қабылданды, заңнама қабылданды. Бірақ не егер не 2018 жылдан бастап жарты жылдан бір жылда жарты жылдан қосылатын болды. Яғни 2018-де шыққандар жарты жылды қосылса 58 жарымында шығады. Келесі жылы 2019-да мысалы 59-да шығады. 2020-да шыққандар 59 жарымда, солай не 63 жасқа дейін жеткеннен сосын кейін 63 жастан бастап 63 жас тұрақты болып қалады, иә? 63 жас тұрақты болып қалады. Енді бір жағынан күлкі шақырады, бірақ десе де бұл сауал біздің көрермендер тарапынан жиі қосылады. Соған да түсініктеме бере кетсеңіз, егер сіздің құзыретіңізде болса, зейнетақы жасы одан да ұлғаюы мүмкін бе дейді. 63 жастан да асуы мүмкін бе жалпы алдағы уақытта? Қазіргі мына қандай нормалармен реттеледі? Неліктен біз 63 жасқа тоқталып тұрмыз? Бұл норма немен реттеледі? Жалпы не жаңа возраст дожитие деген болады, яғни бір белгілі бір өмір сүру деген. Мысалы 78-79 деп есептесек, орта есеппен сонда мысалы 63-те шықса, мысалы жаңағы 78-79-ға жасқа дейін жеткенше не 15 жылдай бар дейік, иә. Сол 15 жылда мысалы жаңағы зейнетақы нелердің өзінің бір белгілі бір несі, кестесі бар. Қанша пайызбен жылда-жылда төленіп отыру керек сол ақшалар деген сияқты, иә. Сосын бірінші жылы мысалы 500 мың төлену керек, екінші жылы мысалы не там 600 мың төлену керек, сөйтіп кете берген кезде, айналып келген кезде ол 15 жылда бітеді. И сол суммаларды мысалы бөліп тастағанда ай сайын жаңағы ай сайынғы сіздің жаңағы жинақтар арқылы табатын суммаңыз шығатын еді. И қаншалықты ол көп жиналса, ол сумма көбіректеу болады. Қаншалықты аз жиналса, ол сумма аз болады. И сондықтан бұл жерде не қаншалықты көп жиналады, соншалықты сен өзің көбіректеу аласың. Зейнетақы жасы 63. Егер 60, мысалы, егер мен 58-де әйелдер шықса, тағы да 5 жыл оған қосылады, яғни ол уже 58-ден не жаңағы 78-ге сынып, уже 20 жылға жету керек ол жаңағы не. Мысалы, 6000-ды 15 жылға бөліп тастау, 6000-ды 20 жылға төлеп тастау уже қанша дегенмен не әртүрлі не. Егер мысалы 6 миллион жинап отырғанда 58 жасында шыққан әйел ол 30 мың ғана алып қалуы мүмкін. Ал мысалы 63 жасқа шыққан еркек ол 51-ден мың алуы мүмкін, өйткені 15 жыл қалды оған. Яғни оның есебіне жаңағы нелер әсер етеді. Ал және де не мысалы жаңағы әйелдер 30 мың жаңағы примерно күнкөріс деңгейінде жатса, кейбіреулердікі одан да аз болуы мүмкін. 6 миллион жинамағандар болса, олардікі тіпті 15-16 мың болып қалса, онша күнкөріс деңгейіне де жетпейді деген сөзді білдіреді. Сондықтан минималды зейнетақы жүйесін сақтап қалу үшін бұл жүйені енгізу міндет болып тұр дейсіз ғой. Соңғы сауал сізге, жаңағы жұмыс берушінің 5%-дық төлемақы зейнетақы аударым жасауына байланысты, бұл мүгедектігі бар, бірінші, екінші топтағы мүгедектігі бар азаматтарға қалай есептеледі? Оларға да не есептелген кезде өзіндік несі бар, тәртібі бар, ережесі бар. Бірақ өзгешелеу болады. Өзгешелеу болады. Өйткені қанша деген олардың тоже шығатыны жаңа ертерек болып тұр ғой. Оларында да өмір сүру несін жаңағы есептеген кезде актуардық жаңағы есептер дейді, актуардық есеппен жасалынады. Яғни қаншалыққа ол жетеді деген сияқты. Бірақ олардікі де 5% болады.
Оларға да 5% төлеуге міндет болады, жұмыс беруші. Егер ол жұмыс істесе, но бірінші, екінші мүгедек түкте көбінесе. Бірінші, екінші мүгедек емес, үшінші, төртінші топтағы мүгедек. Үшінші, төртінші топтағылар аламайды зейнетақы қорына. Бірінші, екінші мүгедек, именно, яғни жұмыс істеу қабілетін жоғалтқандар. Түсінікті. Жақсы, Батша Нұралықызы, сізге студиямызға келіп, маңызды мәселеге қатысты өзіңіздің ойыңызды білдіріп, сұхбат бергеніңіз үшін алғыс айтамын. Құрметті көрермен, естеріңізге сала кетейік, бүгін бізде студияда Ақмолдина Батша Нұралықызы әлеуметтік және демографиялық даму зерттеу орталығының директоры болды. Сұхбат бағдарламасының бүгінгі саны осымен тәмам, бізбен бірге болыңыздар.